Жоғарғы сот төрағасы отставкаға кетсін. Оңтүстік Қазақстан облысының адвокаттары бүгін осындай талап қойды. Оған себеп жоғарғы сот судьяларының бірдей істерде екі түрлі шешім қабылдауы болып отыр екен. Яғни жоғарғы сот сатысы кейбір істерді арызды қанағаттандырса, дәл осындай келесі бір істе алғашқы шешіміне қарсы шыққан. И мы сейчас намерены проводить в областных центрах митинг. Біз қазір облыс орталықтарында митингтер ұйымдастырамыз. Онда жоғарғы сот төрағасы Бекназаровтың, оңтүстік Қазақстан облыстық сотының төрағасы Шәріповтың, қаржы министрі Жәмішев пен өзге де осы іске қатысы бар тұлғалардың қызметтен кетуін талап етеміз. Дау болып отырғаны оңтүстік Қазақстан облысындағы автокөліктерге қатысты. Яғни 2010 жылы азаматтар шетелдік көлік алып келген. Оларды үкіметтің нөмірі 682 қаулысына сәйкес жеңілдікпен кедендік рәсімдеуден өткізіпті. Жарты жыл өтіп, аталмыш қаулының күші жойылған кезде кедендік бақылау департаментінен рәсімдеу құнын өтеңіз деген ескерту хат келген. Ең аз сома 1,5 миллион теңге. 183 адамның қорғаушылары хат алғандар ішінде темір тұлпар иеленбегендер де бар дейді. Бірі мұғалім, екіншісі үйде отырған әйел. Ол тіпті кеденің қайда екенін білмейді. Жеңілдік кезеңі туралы да мүлдем хабарсыз. Ондай автокөлік иеленуге оның ақшасы да жоқ. Қазір оларға үйлерінен айырылу қаупі төніп тұр. Яғни олар өздері көрмеген автокөлік үшін баж салығын төлеу керек. Осынау дауды өте шиеленістетіп бағалаған өзге заңгерлер жоғарғы сотты жақтайды. Яғни кереғар қаулылар шығарылмаған. Есесіне кедендік бақылау департаментінің талабында заңсыз дейді. Бірақ соның заңсыздығын дәлелдеуге құқықтық сауатсыздық кедергі болған. Жоғарғы сот бір қаулысында бұлай болмау керек. Бұл құжат кері заңдық күшке ие емес, қолданылмауы керек деп көлік иелерінің пайдасына шешеді. Ал екінші қаулысында бірінші қаулыны қолдану үшін кеденшілер ескертуін сотқа беру керек дейді. Яғни сотқа бермегендіктен біз жоғарғы сот ретінде сіздердің құқықтарыңызды қорғай алмаймыз дейді. Яғни қаулылар кереғар емес. Қазіргі таңда оңтүстік Қазақстан облысы бойынша даулы көлік иелерінің саны 1000-ға жуық. Бұндай жағдай өзге де облыстарда да тіркелген. Сарапшылар пікірінше ондаған мың адам наразылығын оятпас үшін үкімет келіссөз үстеліне отыруы қажет.